Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Мен және табиғат» Е дыбысы мен әрпі. Бүгінгі сабақта мәтіннің мазмұнын иллюстрациясы бойынша болжайсыңдар. Сөздегі буын санын анықтайсыңдар. Дыбысты танисыңдар және оны әріппен таңбалайсыңдар. Көркем жазуды үйренесіңдер. Балалар, бүгінгі сабағымызда бізді қоршаған әлем тарауын бастаймыз. Бұл жаңа тарауда өсімдіктер мен жануарлар жайлы әңгімелер оқисыңдар, жаңа әріптермен танысасыңдар. Ендеше сабағымызды жұмбақ шешуден бастаймыз. Бұл қай дыбыс екен? Мұқият тыңдай қойыңдар. Еменде бар, қайыңда жоқ. Еділде бар, жайықта жоқ. Қане, ойланамыз? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Бұл е дыбысы екен. Е дыбысы дауысты дыбыс. Қанеки, менімен бірге дыбыстап көрелік. Е. Қалай естіліп тұр? Дұрыс айтасыңдар. Е дыбысы еркін, еш кедергісіз, созылып айтылып тұр екен. Ендеше е дыбысы дауысты дыбыс. Е дыбысының бас әріпі және кіші әріпі болады. Әріптер баспа түрге және жазба түрге бөлінеді. Ендеше е дыбысы бар сөздер айтайық. Елік, керік, кесіртке. Балалар, бұларды бір сөзбен қалай атауға болады? Дұрыс айтасыңдар. Бұларды жануарлар деп айтамыз. Ал жануарлардың тірі табиғатқа жататындығын жаратылыстану пәнінен білетін боларсыңдар. Ендеше сөздерге дыбыстық талдау жасаймыз. Елік сөзінде неше буын бар? Дұрыс, екі буын бар. Елік. Елік сөзінде барлығы неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс айтасыңдар. Елік сөзінде төрт дыбыс, төрт әріп бар. Оның екеуі дауысты, екеуі дауыссыз. Керік сөзіне талдау жасаймыз. Керік сөзінде неше буын бар? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Керік. Екі буын бар. Керік сөзінде барлығы неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс айтасыңдар. Барлығы бес дыбыс, бес әріп бар. Екеуі дауысты, үшеуі дауыссыз. Кесіртке сөзін буынға бөлеміз. Кесіртке. Дұрыс айтасыңдар. Үш буын бар. Барлығы неше дыбыс, неше әріп бар? Дұрыс айтасыңдар. Сегіз дыбыс, сегіз әріп бар. Үшеуі дауысты, бесеуі дауыссыз. Балалар, елік сөзінде е дыбысы сөздің қай жерінде кездеседі? Дұрыс. Елік сөзінде е дыбысы сөздің басында кездеседі. Керік сөзінде сөздің ортасында кездеседі. Ал кесіртке сөзінде е дыбысы сөздің қай жерінде кездеседі? Дұрыс. Сөздің ортасында және соңында кездеседі. Демек, е дыбысы сөздің барлық буынында кездеседі. Балалар, емен туралы не білесіңдер? Дұрыс айтасыңдар. Емен діңі берік ағаш. Одан кеме жасайды екен. Өйткені емен ағашы суда шірмейді екен. Балалар, емен сөзінде неше буын бар? Дұрыс. Емен сөзінде екі буын бар. Қане, бірге буынға бөлейік. Е, мен. Балалар, емен сөзін буынға бөліп отырып, не байқадыңдар? Жарайсыңдар. Е дыбысы жалғыз өзі буын құрай алады екен. Өйткені е дыбысы дауысты дыбыс екен. Біздің достарымыз Әли мен Мерейдің сұхбатын тыңдай отырып, сұрақтарына жауап берейік. Мен атам мен әжеме кім болам? Суреттегілердің алғашқы әріптерінен жауабын табамыз.
Ендеше суреттерге назар аударайық. Бірінші суретте нан, екі саны, мысық, екі саны, раушан гүлі, екі саны бейнеленген. Ендеше осы суреттегі заттардың аттарының бірінші әріптерінен сөз құраймыз. Ойланамыз, қандай сөз шығады? Дайын болсаңдар, жауабымызды бірге тексерейік. Немере сөзі шығады. Жарайсыңдар, балалар. Немере сөзінде неше буын бар? Дұрыс. Немере сөзінде үш буын бар. Не, ме, ре. Өйткені үш дауысты дыбыс бар. Балалар, е әрпіне назар аударыңдаршы. Сөздің барлық буынында кездесіп тұр екен. Жарайсыңдар. Сендердің де жауаптарың осындай деп ойлаймын. Ендеше келесі тапсырмаға көшеміз. Балалар, буында оқумен, тұтастай оқу арқылы жаңа сөздермен және буындармен танысамыз. Буындарды оқимыз. Ар, ер, ал, ел, да, де, та, те, са, се, ла, ле, ма, ме. Жарайсыңдар, балалар, сендер де дұрыс оқыды деп ойлаймын. Балалар, өздерің байқағандай, бірінші қатардағы буындарда а әріпі жазылған. Ал екінші қатардағы буындарды оқу барысында а әріпінің орнына е әріпін қойып оқыдық. Сөйтіп жаңа буындар жасадық. Енді сөздермен танысамыз. Мен, емен, сен, сенім, не, немере, ер, ерте, есен, ерлан. Балалар, немере сөзі қалай пайда болды? Дұрыс айтасындар, не сөзіне жаңа ме, ре буындарын қосу арқылы немере сөзі пайда болды. Ендеше ережеге назар аударамыз. Дыбыстардың өзгеруінен және буындардың қосылуынан жаңа сөз пайда болады. Е әріпін жазбас бұрын жазу ережесін еске түсірейік. Жазу жазғанда түзу отырыңдар. Дәптерді көлбеу қойыңдар. Қаламды дұрыс ұстаңдар. Бейне материалды пайдалана отырып, Е әріпін жазуды бірге үйренейік. Е әріпі бас әріптен және кіші әріптен тұрады. Үлкен жолдың ортасынан сәл төмен қаламыңды қой. Оңнан солға қарай жартылай доға жасаймыз. Жазу жолының үстіңгі сызығына тегізген соң, солға қарай жазу жолын толтыра, екінші доға сызықты жүргіземіз де, астыңғы сызыққа тегізе, оңға сәл көтереміз. Бұл Е әріпінің бас әріпі. Енді Е әріпінің кіші әріпін жазуды үйренеміз. Жазу жолының ортасынан төмен қаламыңды қой. Төменнен жоғары сәл оңға қарай қиғаш сызықты тартып, үстіңгі сызыққа жете, солға қарай доға сызықты сызып, үстіңгі сызыққа тегіземіз. Доға сызықты дөңгелете, бастапқы сызықты қиып, астыңғы сызыққа тегізе, иеміз. Дәптерді ашып, Е әріпін жазуды қайталаңдар. Балалар, Е әріпін жазуды үйрендіңдер. Олай болса, бүгінгі сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта не білдіңдер? Мәтіннің мазмұнына, оның иллюстрациясы бойынша болжау жасап, сөздегі буын санын анықтадыңдар. Е дыбысымен танысып, көркем жазуды үйрендіңдер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар!
Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 20-ға дейінгі сандарды азайту. Бүгінгі сабақта 20-ға дейінгі сандарды азайтуды үйренесіңдер. Балалар, бірінші тапсырмаға назар аударамыз. Көбелектерді санайық. Неше көбелек бар екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 көбелек бар екен. 13 көбелектің екеуі ұшып кетті. Сонда неше көбелек қалды? Балалар, 13 пен 2-нің айырмасы неше кетен? 13 дегеніміз 1 ондық, 3 бірлік. Бірліктен бірлікті азайтамыз, ондықтар өзгерсіз қалады. 3 бірлік пен 2 бірліктің айырмасы 1 бірлік кетен. 1 бірлік пен 1 ондықтың қосындысы. 1 ондық 1 бірлік кетен, яғни 11 кетен. Демек, балалар, неше көбелек қалыпты? Дұрыс айтасындар, 11 көбелек қалған екен. Балалар, 2 таңбалы саннан 1 таңбалы санды азайту үшін бірліктен бірлікті азайту керек. Ал ондықты өзгеріссіз қалдыру керек. 17 мен 3-тің айырмасы. 17 бұл 1 ондық 7 бірлік. 7 бірлік пен 3 бірліктің айырмасы 4 бірлікке тең. 1 ондық пен 4 бірліктің қосындысы 1 ондық 4 бірлік, яғни 14-ке тең. Енді сандық сәуленің көмегімен есептеп көрейік. 17-ден солға қарай 3 қадам жасасақ неше шығады? 14 шығады. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударамыз. Сурет бойынша азайту амалына мысал құрастырыңдар және шығарыңдар. Суреттен не көріп тұрмыз, балалар? Сандық сәуленің бойында көжек отыр. Көжек қай санда отыр? 14 санда. Ал көжек сәбізге жету үшін неше қадам жасауы керек екен? Қанеки, балалар, бірге қадамдарды жасап көрейік. 14-тен солға қарай 1, 2, 3, 3 қадам жасадық. Демек, 14-тен 3-ті азайтсақ 11. Ол дегеніміз, 14 дегеніміз 1 ондық 4 бірлікке тең. Бірліктен бірлікті азайтамыз. 4 бірліктен 3 бірлікті азайтсақ 1 бірлік. 1 ондыққа 1 бірлікті қосқанда 1 ондық 1 бірлік, яғни 11. Балалар, көжек сәбізге жету үшін 14-тен 3 қадам солға қарай жүрді. Демек, 11 саны шықты. Жарайсыңдар. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударамыз. Азайту амалын орында. Өз шығару жолыңды түсіндір. Азайту амалының компоненттерін атаңдар. Қанеки, азайту амалының компоненттерін бірге атап жерек. Азайғыш, азайтқыш, айырманың мәні. Бірінші тапсырмаға назар аударамыз. 18 бен 12-ні азайтамыз. Бірліктен бірлікті, ондықтан ондықты азайтамыз. 8 бірліктен 2 бірлікті азайтамыз. Оған 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасын қосамыз. 8 бірлік пен 2 бірліктің айырмасы 6 бірлікке тең. 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасы 0-ге тең. Яғни 6 мен 0-дің қосындысы 6-ға тең. 15 пен 13-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті, ондықтан ондықты азайтамыз. 5 бірліктен 3 бірлікті азайтамыз. Оған 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасын қосамыз. 5 бірлік пен 3 бірліктің айырмасы 2 бірлікке тең. 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасы 0-ге тең. 2 мен 0-дің қосындысы 2-ге тең. Келесі, 17 мен 14-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті, ондықтан ондықты азайтамыз. 7 бірліктен 4 бірлікті азайтамыз. Оған 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасын қосамыз. 7 бірлік пен 4 бірліктің айырмасы 3 бірлікке тең. 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасы 0-ге тең. 3 бірлік пен 0-дің қосындысы 3-ке тең. Келесі, 19 бен 15-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті, ондықтан ондықты азайтамыз. 9 бірліктен 5 бірлікті азайтамыз. Оған 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасын қосамыз. 9 бірлік пен
5 бірліктің айырмасы 4 бірлікке тең, 1 ондық пен 1 ондықтың айырмасы 0-ге тең, 4 пен 0-дің қосындысы 4-ке тең. Жарайсыңдар. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударамыз. Көлік тұрағы. Тұрақта 14 мәшіне тұрады. 3 мәшіне кетіп қалды. Тұрақта неше мәшіне қалды? Балалар, не белгілі, не белгісіз? Тұрақта 14 мәшіненің тұрғаны белгілі, және 3 мәшіненің кетіп қалғаны белгілі. Ал енді, неше мәшіне қалғанын табу үшін қандай амалын қолданамыз? Дұрыс айтасыңдар, азайту. Енді бірге есептеп көрейік. 14 пен 3-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 4 бірлік пен 3 бірліктің айырмасы 1 бірлікке тең. 1 бірлік пен 1 ондықтың қосындысы 1 ондық 1 бірлікке тең, яғни 11-ге тең. Демек, балалар, тұрақта 11 мәшіне қалған екен. Жарайсыңдар. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударамыз. Орындап көріңдер. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 сандарының әр қайсысын бірге азайтыңдар. Не байқадыңдар? Ойыңды қорытындылаңдар. 11 мен 1-дің айырмасы 10-ға тең. 12 мен 1-дің айырмасы 11-ге тең. 13 пен 1-дің айырмасы 12-ге тең. 14 пен 1-дің айырмасы 13-ге тең. 15 пен 1-дің айырмасы 14-ге тең. 16 мен 1-дің айырмасы 15-ге тең. 17 мен 1-дің айырмасы 16-ға тең. 18 пен 1-дің айырмасы 17-ге тең. 19 пен 1-дің айырмасы 18-ге тең. 20 мен 1-дің айырмасы 19-ға тең. Балалар, не байқадыңдар? Демек, санды бір санға азайтқанда сол санның алдындағы сан шығады екен. Жарайсыңдар. Балалар, келесі тапсырмаға назар аударамыз. Кірпіге саңырау құлақтарды жинауға көмектесейік. Ол үшін біз саңырау құлақтардағы амалдарды бірге орындаймыз. 14 пен 5-тің қосындысы. Бірлікке бірлікті қойсамыз, ондықтар өзгерсіз қалады. 14 пен 5-тің қосындысы нешеге тең, балалар? 19-ға тең. Келесі, 13 пен 6-ның қосындысы. 13 пен 6-ның қосындысы нешеге тең болады? Ойланайық. Бірлікке бірлікті қосамыз, ондықтар өзгерсіз қалады. 13 пен 6-ның қосындысы 19-ға тең. Келесі, 17 мен 4-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 17 мен 4-тің айырмасы, балалар, 13-ке тең. Келесі, 12 мен 7-нің қосындысы. Бірлікке бірлікті қосамыз, ондық өзгерсіз қалады. 12 мен 7-нің қосындысы 19-ға тең. Жарайсыңдар. Келесі, 19 пен 5-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 19 пен 5-тің айырмасы 14-ке тең. Келесі, 18 пен 6-ның айырмасы. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 18 пен 6-ның айырмасы 12-ге тең. Жарайсыңдар. Келесі, 19 пен 5-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 19 пен 5-тің айырмасы, балалар, 14-ке тең. Жарайсыңдар. 11 мен 5-тің қосындысы. Бірлікке бірлікті қосамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 1 бірлік пен 5 бірліктің қосындысы 6 бірлікке тең. 6 бірлік пен 1 ондықтың қосындысы 1 ондық 6 бірлік. Яғни 11 мен 5-тің қосындысы, балалар, 16-ға тең. Келесі, 16 мен 3-тің қосындысы. Бірлікке бірлікті қосамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 16 мен 3-тің қосындысы 19-ға тең. Келесі, 16 мен 5-тің айырмасы. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Ондық өзгерсіз қалады. 16 мен 5-тің айырмасы 11-ге тең. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі сабақта 20-ға дейінгі сандарды азайтуды үйрендіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Hello, boys and girls.
How are you? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Қалдарың қалай? Welcome to our English lesson. Біздің ағылшын тілі сабағымызға қош келдіңдер. Today, our topic is animals. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – жануарлар. Let's start our lesson. Сабағымызды бастайық. Балалар, сендер жануарларды жақсы көресіңдер ме? Жарайсыңдар, ендеше сүйікті жануарларыңның ағылшынша атауын жаттап алайық. A cat. Мысық. Repeat. Қайталаңдар. A cat. A dog. It. Repeat. Қайталаңдар. A dog. Very well. A fish. Балық. Repeat. A fish. A mouse. Тышқан. Repeat. A mouse. Very well. A rabbit. Қоян. Repeat. A rabbit. Very well. A parrot. Тоты құс. Repeat. A parrot. A tortoise. Тасбақа. Repeat. A tortoise. Farewell. A spider. Өрмекші. Repeat. A spider. Very well. Жарайсыңдар. Now, boys and girls, let's go to the zoo shop and see animals. Балалар, қазір жануарлар дүкеніне барып, жануарларды көрейік. Boys and girls, look at the picture. What is it? Балалар, суретке қараңдаршы, бұл не? Yes, it is a cat. Дұрыс, бұл мысық. How many cats are there? Қанша мысық бар? Let's count together. Бірге санайық. One. Yes, there is one cat in the shop. Very well. Look at the picture. What are they? Yes, they are dogs. And how many dogs are there? Балалар, суретте қанша ит көрсетілген? Let's count together. Бірге санайық. One, two, three. Yes, there are three dogs in the shop. Балалар, көпше тұр жасаған кезде сөздің соңына S жалғауды ұмытпаңдар. Dogs. Farewell. Look at the picture, please. What are they? Yes, they are parrots. How many parrots are there? Балалар, суретте қанша тоты құс көрсетілген? Let's count together. Бірге санайық. One, two, three, four, five.
Farewell. There are five parrots in the shop. Well done. Boys and girls, look at the picture. What is it? Yes, it is a tortoise. And how many tortoises are there? Let's count together. Бірге санайық. One. Yes, there is one tortoise in the shop. Well done. Look at the picture, please. What are they? Yes, they are rabbits. And how many rabbits are there? Суретте қанша қоян көрсетілген? Let's count together. Бірге санайық. One, two. Yes, there are two rabbits in the shop. Very well. Жарайсындар. Now, boys and girls, let's play a game. Show me, please. Балалар, енді маған көрсетші ойын ойнайық. Show me, please, a big spider. A big spider. Very well. This is a big spider. And now, show me, please, a small mouse. A small mouse. Well done. This is a small mouse. Boys and girls, show me, please, a big fish. A big fish. Very well. This is a big fish. Now, show me, please, a small tortoise. A small tortoise. Yes, this is a small tortoise. Very well. Now, answer the questions, please. Балалар, ал енді сұраққа жауап беріп көріңдер. Is it a small fish? No, it isn't. It is a big fish. Very well. Is it a big tortoise? No, it isn't. It is a small tortoise. Very well. Is it a big mouse? No, it isn't. It is a small mouse. Very well. Is it a small spider? No, it isn't. It is a big spider. Жарайсыңдар. Балалар, ал енді жануарлардан олар не жасай алады екен сұрағыларын келеді ме? Онда бірге сұрайық. A small fish, can you clap? No, I can't. Can you dance? Yes, I can. Yes, I can. A rabbit, can you sing? No, I can't. No, I can't. A rabbit, can you jump? Yes, I can. Yes, I can. I can jump. A big dog, can you dance? No, I can't. No, I can't. Can you stomp? Yes, I can. Yes, I can. I can stomp. This is the end of our lesson. Goodbye. See you.